Сәлеметсіңдер ме, балалар? Математика сабағымызды бастаймыз. 142-ші сабақ. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қорытындылау растқаналар. Сабағымыздың мақсаты алған біліміңді жинақтап қорытындылайсың. Балалар, растқана дегеніміз не? Растқана астрономиялық құбылыстарды бақылау және зерттеу жұмыстарын жүргізетін арнайы мамандырылған мекеме. Енді балалар, дәптерімізді ашып, бүгінгі күнді жазып қояйық. 16 сәуір, сынып жұмысы. Оқулығымыздың 46 бетіндегі бірінші тапсырмаға көңіл аударайық. Растқана орналасқан қаланың атын есептеу арқылы тап. Таулы Үстірттегі астрофизика институтының растқанасы теңіз деңгейінен 1450 метр биіктікте орналасқан. Бұл институтты құруға 1941 жылдың 21 қыркүйегінде Мәскеу мен Санкт-Петербургтің астрофизиктер тобының келуі негіз болды. Яғни балалар, мына өрнектердің мәндерін есептеп, тиісті жауаптардың астына әріптерді орналастырсаңдар, растқана орналасқан қаланың атын табасыңдар. Өздік жұмыс. Оқулықтың 47-48 беттеріндегі номер 2, номер 4, номер 5, номер 6 тапсырмаларды орында. Іске сәт, балалар.